9 ақпан – бір күндік сәуледей ағып өткен қазақ жырының шоқ жұлдызы Мұқағали Мақатаевтың туған күні. Бүгін менің туған күнім, ой пәләй, мына адамдар неге жатыр тойламай? Банкет жасап берер едім өзім ақ, тәңірімнің жарытпай ақ қойған ай, деп мұңданған ақынның өмірден өткен кейінгі туған күндері халық болып тойланатын болды. Ақынмын деп мен қалай айта аламын? Халқымның өз айтқанын қайталадым. Күпі киген қазақтың қара өлеңін шекпен жауып, өзіңе қайтарамын. Биыл ақиық ақын, қазақтың қара өлеңінің құдіретін танытқан ғасыр ақыны Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдық мерейтойы. Осыған орай ақынның тамаша ойлары мен керемет өлең жолдарын сіздерге жеткізу біздің парызымыз. Сондықтан осы өлең оқу челленджін бастап, өзімнің әріптестеріме, өлең сүйер, поэзияны құрметтейтін достарыма жолдаймын. Пай, пай, өмір, пай, пай, өмір, өтесің ау бір күні, тыясың ау қуанышты, күлкіні. Өмір деген бір жарқ еткен найзағай, өмір деген көк аспанның күркірі. Пай, пай, өмір, өтесің ау бір күні, болмағандай, жүрмегендей сенде. Біз кетеміз ау, әй, кетеміз, пендеміз, ұрпақтарға береміз де кезекті. Біз кетеміз, кету үшін келгенбіз. Өмір деген ұлы бекет жолдағы, өмір деген бұйым емес қолдағы. Қаның кеуіп қаталаған кезіңде сусыныңды қандырсаң бір болғаны. Мына күн де, мына аспан да, далам ау, бәрі бізден, бәрі бізден қалады ау. Өмір деген тағатсыз бір қозғалыс, өмір деген өлемін деп қарамау. Шеше, сен бақыттысың, жыламағын. Жай түсіп жатқанда да құламадың. Тәңіріңнен мен едім ғой сұрағаның, сондықтан жылама, жылама. Бармын ғой, тірімін ғой, қасыңдамын. Өлмеймін мен, өзіңдей асылданмын. Таусылып өз өзіңнен шашылмағын, байырғы берекеңді қашырмағын. Мен сенің қанықпын ғой көз жасыңа, өзім кепіл тот басып тозбасыма. Екі жыр жазсам, бірін саған арнап, шеше деп жазамын ғой сөз басына. Тәңірім кеше көрсін кесірімді, аспанға жазам сенің есіміңді. Шеше, сен бақыттысың, тербете бер құба талдан иілген бесігімді. Арман қуып. Айтпашы, айтпасаң да білем, білем, білемін де күлемін, ренжімен. Әзірге көзім де ашық, көңілім де ашық, жыланды ажыратам жүгендіден. Мүмкін, хақың бар шығар мақтануға, алайда асып тасып ақтарылма. Кімдер болып, ал кімдер болмай жатыр аумалы да төкпелі шақта мына. Бақытты бол, жұлдызың жанған шығар, кез емес қой, бірақ та арман тынар. Бір арманың беліне мінгеніңнен, бір арманың бұлаңдап алдан шығар. Адам сірә бақытын мізеткен бе? Армандайық, армансыз кісі өткен бе? Байламы жоқ бақытқа құлдық ұрмай, не жетсін арман қуып іс еткенге? Керемет ай, мына жарық сәуленің. Езу тартып барады әне әлдекім. Алатау да жатыр әне сәнденіп, ал мен болсам бір жаттың әуремін. Керемет ай, мына жарық сәуленің. Қайта маған оралар ма әлдемім? Қайда кеттің, қайда кеттің, дәрменім? Қайда кеттің, ойын сауық дәуренім? Ей, өмір, дүниенің ағын да, қарасын да мұңқ етпейсің, қабылдап аласың да, қарасымен шараң жоқ таласуға. Ей, өмірім, зымырап барасың ба? Жер мен көктің желпініп арасында желігесің, түсесің қара суға, құйын қуған қаңбақтай аласұра. Ей, өмірім, зымырап барасың ба? Мен отырмын теңіздің жағасында, бересім де жоқ оған, аласым да. Мені тастап толқындар ағасың ба, толқынданып өмірім барасың ба? Шаң шығарып ізінен құйындаған, барасың ба, өмірім, қиындаған? Сыйын маған, ей, өмір, сыйын маған, сыйыңды алам мен сенің, бұйыр маған. Әке, әке, сенің жасыңнан асып барам. Кезі кезі келгенде тасып қалам, кезі кезі келгенде жасып қалам. Мұны өмірге бәрібір ғашық балам. Құралақан емеспін қуаныштан, қуаныштар алдымда құрақ ұшқан. Бір арыстан өмірден өткенімен, өмір сүріп келеді тірі арыстан. Өкінбе, әке, отың бар сөнбей тұғын, ол мәңгілік жанады көрмей тыным. Ұрпағым бар ел менен ер намысын тірі тұрса қолынан бермей тұғын. Мұқағали Мақатаев, «Әже, сен бірге жүрсің меніменен». Әже, сен бірге жүрсің меніменен, өліге мен өзіңді телімегем. Ақ кимешек көрген бір кемпір көрсем, ақ кимешек астынан сені көрем. Өңі түсі өзіңнен бір аумайды, немересін ертпесе жүре алмайды. Таныс дауыс, таныс сөз, таныс мәсі көзіме оттай басылып алаулайды. Аппақтығы ұқсайды әрінің де, әжімің де аумайды, тәлімің де. Әлемдегі әженің бәрі бір ме? Әже, сен тірі екенсің әлі күнге. Қи өтпейді, ұқсайды ізеті де, ізетсізді бұлар да күзетуде. Бұлар да бабасынан алып қалған өз жұртының дәстүрін күзетуде. Әже, сен бірге жүрсің меніменен, өліге мен өзіңді телімегем. Ақ кимешек көрінсе, сені көрем, ақ кимешек жоғалса, нені көрем? Менің ғасырым. Кірпікке кір жуытпай құндақтаған мына өмір, мына дәуір қымбат маған. Бұл ғасыр сірә менің жүрегім ау, тынысын қыбыр етпей тыңдап бағам. Бұл ғасыр менің жүрек сағатындай, тамырым бір мен соғатындай. Амалсыз, абайсызда қалғып кетсем, ғасырым бірге ұйықтап қалатындай. Мына дәуір менікі, мына ғасыр минут сайын керемет ұлан асыр. Мәңгілікке ғасырың бара жатса, бірге кетпей қалайша?